Қайырлы таң, Раушан. Келіңіз ортаға. Сәлем едіп. Сәлем әсіп. Жақсылап тұрып түсіндірсеңіз Алмасқа әсіресе. Мә, осын кеп тұрғау, мен-мені. Жақсы қараңыз енді қант, май, тұз деген нәрселердің біз енді өте көп тұтынатын ұлт халықты біріміз ғой. Иә, өзіміздің ұлттық тағамдарымызда деген сияқты енді зиян жайын айтайық. Көрерменді ойландырып осыны ойға салып өлшеп жейтіндей. Әрине, енді қанттан бастайық. Иә. Қант негізі ағзаға не үшін қажет? Бұл энергия қоры болып табылады. Ең бірінші энергия қоры орталық нерв жүйесіне миға қажет. Мидың қорегі осы глюкоза арқылы ғана жүзеге асырылады. Яғни егер де сол қоректік болмаса, адам әлсіреп, бас айналып, жаңағыдай талма жағдайларына да алып келіп жатады. Тіпті мысалы, әсіресе сахарлы диабет, қантты диабетке ұшыраған адамдардың қанының құрамындағы қанты мөлшері тым төмен болып кеткен кезде талып қалып жататыны міне осы себептен. Алайда глюкоза деп отырғанымыз табиғи кез келген тағамдардың құрамында болады. Мысалы, сәбізінде құрамында болады ол. Жеп отырғанымыз ірімшік деп жатамыз. Жеміс-жидектің құрамында өте бай болады. Кез келген әсіресе жүзім, қауын, қарбыз бұлардың құрамында өте көп болады. Міне осы, яғни тек қана өзінің таза түрімен түспей, ол барлық тамақпен түседі. Ал егер де оның шамасы өте көп болған кезде, ол өзінің кері әсерін тигізеді. Дәл осы жерде, қараңыз, қазір енді әлемдік алпауыт компаниялар, тәтті газдалған сусын шығаратын, газдалмаған да сусын шығаратын тәтті бұл тәуелділікте әдейі істеп отыр. Себебі түсінікті үлкен қаражат, пайда табыстан, маркетинг есебінен. Және де енді мына жерде біздің қазір әсіресе бір соңғы бір 10 жылдың ішінде ғой, бір ерекше өмірімізге бір кофеден кейінгі энергетик түрі, таурины бар құрамында, кофеині бар энергетиктер. Соның 0,5 шынының ішінде қанша қант болады, соны жайын айтып өтсеңіз. Және тәуліктік біздің мөлшер қандай, және оның ішінде қанша болады. Яғни біз қанша есе асырып пайдаланып қоятынымыз жайында. Жаңағыдай, 300 граммдық жаңағыдай сусындарды, газдалған сусындардың құрамында 10 қасық қанты мөлшері болады. 10 қасық. Қарапайымына шоколадтың құрамына келетін болса, батончиктегі түрлері, снегер, тағы да басқа түрлеріне келетін болса, оның құрамында 14 қасық қанттың мөлшері болады. Ал басқа жаңағыдай түрлі енді бояуыштары бар конфеттердің құрамына келетін болса, олардың құрамында 12 қасық қанттың құрамы болып жатады. Алайда ағзаға 3 қасық қанттың мөлшері жеткілікті болады. Бірақ оны қайталап айтам, біз оны кәдімгі пайдалы тағамдармен де алып жатамыз, және солай алған жөн болады. Себебі бір молекула глюкоза 2 молекула майды береді. Не ғұрлым көптеп қанты жеген сайын, ол артынан көмірсу ғой, көмірсу ол ыдыраған кезде майға айналады, ол кейінен өзінің зардабын семіздік тағда басқа ауруларға шалдықтырады. Әсіресе 40-тан асқан адамдарға қанттың мөлшерін аздату керек, төмендету керек, себебі тағда бір өте жаңалық бар. Ғылыми дәрежелерде анықталғанда гематоэнцефалдық барьер деген болады. Сол гематоэнцефалдық барьер қанттың көп деген мөлшерінің нәтижесінде бұзылыс тауып, ыдырап кетеді екен. Ал ол өз кезегінде Альцгеймер деген ауруын шақырады. Сондықтан да қант негіз қарап тұрсаңыз, тәтті жақсы көретіндер көп қой, оның қатарында мен де бармын. Жалпы енді мүмкіндігінше жеміс-жидекпен алмастырып, денемізге. Әрине, тіпті біз нанды тағамдарды көптеп қолданамыз. Кез келген нанды тағамның құрамында тағы да қанттың мөлшері өте жоғары болады. Жақсы, қантты айттық, енді тұз. Тұздың өзінде. Тұз енді дәмдеуіштердің ең жоғарғысы деп саналады. Тұздың негізі қасиеті өте көп. Біздің қазақ елінде әсіресе біз оған өте көп көңіл бөлеміз. Алайда тұз негізі ағзаға қажет, мөлшері 2,5 граммнан аспау керек деп айтамын. Тәулігіне 2,5 грамм? 2,5 граммда. Негізі тұздың негізгі функциясы неде жатыр? Мысалы, біз еттерді тұздап жатамыз, әсіресе бұрынғы қазақ атамдарымыз тұз
жасап жатқан қой, оны қатты тұзын енді көбірек қылып, сүрлеу үшін. Құрт жеп отырған көрімен бі тоқтап қалған шығар деймін де, қазір 2,5 грамм. Бір құрттың өзінде әжеп тұрдыз болады қырап. Өте дұрыс, оған қазір келіп айтамыз. Себебі бұл тұзда дәмдеу үшін жағдай, еттерді тұздаудың бірден бір себебі бактерия баспасын көгер кетпесін дейді. Әрине, істен кетпесін дейді. Сол себептен жаңадай консервті түрде жаңадай біз түрлі шұжықтар жеп жатамыз, сыр жеп жатамыз, оның құрамында тұздың мөлшері өте жоғары болады. Міне осы тағамдармен ағзаға тұз көптеп жиналған кезде ол неге алып келеді? Тұз ең біріншіден ағзада суды ұзақ уақыт сақтандырады, шығармай қояды. Әрине, ол алып келеді неге? Артық салмаққа. Артық салмаққа, денесіне. Артық, артық салмақ болады, ісіну болады, артериалдық қан қысымы өте жоғары болады. Сонымен қатар ол адамда семіздік кездесуі мүмкін, жүрек қан тамырларының аурулары болады. Және де кальцийдің мөлшері ағзадан шығып кетеді. Міне тұз көптеп жиналады да, керісінше ойлайды ғой, сүйектер мықты болады деп, керісінше кальций шығып кетеді, әрине ол сығыштыққа келеді. Әсіресе ерте жастағы адамдар сәл тайып құлап кетсе, саусақтар бірден сынып кетеді, міне осының себебінен. Сондықтан да әрине де бұл ағзаға түсу керек, бірақ барлық тамақтың, тағамның құрамында тұз болғандықтан мейлінше мына өзін аздап қолданған жөн болады. Жақсы, жақсы. Жақсы болғанда жақсы емес. Жаңа құрт жайлы айтам дедіңіз. Өйткені балаларымның барлығы құртты жақсы жейді. Құртты жақсы көрмейтін қазақ бар ма жалпы? Мен енді өз басым, мен қантқа да жоқпын, тұзға да жоқпын. Әрине, енді жаңағыда кешірім сұраймын, құрттың да құрамында енді тұз көп болады дедік қой. Оны жеген бала әрине суды көп деп ішеді. Бірақ бұл жерде ескеретін нәрсе, бала бұл өсіп келе жатқан организм. Өсіп келе жатқан ағзада оның ағзадан шығарылуы мына энергиямен өте дұрыс, үрдістері өте жоғары болады. Ал үлкен жастағы адамдарда неше жастан бастап ересектер? Негізі ересектерді біз 25-тен жоғары осы граммды шектеуді ұсынамыз, алайда ерте жастағы балалардың өзінде де бұның мөлшерін тым асырудың түкте қажеті жоқ. Бала болғандықтан жаңа қайтып атап өттім, ең негізгі ерекшелігі кальцийді ағзадан шығарып тастайды. Бала өсіп жатқан ағза болғандықтан оның сүйектеріне кальций шығып кеткен кезде керісінше баланың да өсуіне бұл өзінің дұрыс септігін тигіздірмейді, кері әсерін беріп отырады. Қанша құрт жеу керек? Енді айтып тұрмын, деңгейіне қарай, яғни біз кейде болады ғой, жеп бітіру керек деп өзімізбен бірақ 10 құрт алып шықсақ, алып шықтым ғой, ақыры жеп бітіре салайын дейміз де өзімізге тықпаштап, ол яғни ол кезде біздің ағзамызға қажеттен тыс тұз мөлшері түсе бастайды. Біреу, екеу өз деңгейімен мүлдем жеуге болмайды деген сөз емес, біздің ұлттаған ғой. Дұрыс айтасыз. Одан кейін ол құрттың жасаған адамға да байланысты. Енді біреулер тұзын көптеп салады, енді біреуін орташа, енді біреуін кем қып салады. Кем қып салғаны әрине дұрыс болады. Себебі ол ағзат қой, енді ағзат деп отырғанымыз сүтті тағамдар ғой. Сүтті тағамдар қолдануы жақсы, өте керемет. Бірақ жаңа дәмдеу үшін аттап қосу керек. Ал май енді біз таңертең ұйқыдан тұра саланған ғажап жеп үстінен әрине онсыз варенье жағып жіберетініміз бар. Әрине қант сеп қойып қантқа бадыра салатын кезіміз болады ғой. Иә, әсіресе бала күндерде солай көп ас тағамдармен жаңағы таңғы асты осылай жегенбіз. Әрине де ағзаға майды қажет. Себебі май бұл липид үрдісін, яғни май алмасуына қажет. Тіпті гормондардың түзілісі осы майдың негізінде жүреді. Егер де майдың деңгейі төмен болса, ағзада гормондардың түзілісі де төмен болады. Енді ол өз кезінде тағы да гормондар дұрыс бөлінбеген екен, ағзада дұрыс дамымайды. Алайда тағы да май барлық тағамның құрамында болады, кез келген. Егер де майдың өзіне тоқталатын болсақ, олар жануар текті және өсімдік текті болып саналады. Міне осы кезде өсімдік текті майларды қолданған жануар тектіге қарағанда әлде қайда дұрысырақ болады, әлде қайда оның пайдасы жоғары болады. Десе де енді 50-50 деп айтамыз ғой, бірақ бізде өкінішке орай жануар тектіні біз көптеп қабылдаймыз да, ал өсімдік тектіні аздап қабылдаймыз. Жануар текті деген сол құйрық май, қазы қарта деген ба? Еттің құрамында өте көп болады. Міне
Ал егерде мысалы өсімдік текті жаң оның жирный кислоты дейді. Міне осы жирный кислоты ағзаға түскен кезде ол мидың талшықтары, мидың нефтерін дамытуға өзінің септігін тигізеді. Сондықтан да өсімдік Раушан ханым, өте тәптіштеп бәрін егжей-тегжейлі түсіндіріп берген үшін көп алғыс айтамыз. Дәрігер маман ретінде сізге телеге табыстар тілейміз. Күніңіз сәтті өтсін. Келгеніңізге көп рахмет. Бүгінгі біздің сіздерге айтар кеңестеріміз осында. Құрметті көрермен, денсаулықтарыңызға қараңыздар, өздеріңізді күтініңіздер.